Қызыл судан зардап шеккен елді мекен тұрғындарына гуманитарлық көмек әр өңірден жөнелтілуде. Онымен қоса мұндай қысылтаяң тұста рухани қолдау да аса қажет. Сенделіп сергелденге түскен тұрғындардың рухын серпілтуге ниеті бар ақын жазушылар бүгін бас қостым. Белгілі айтыскер ақын Мұхтар Ниязовпен арнайы кездесу ұйымдастырып рухани ой өрбітті. Су тасқыны болып жатқан өңірлерге республикалық деңгейде ақындар бірігіп түрлі гуманитарлық көмек көрсетуде. Кей ақындар оқиға орнына барып, қалын қарашамен бірге. Осы орайда тек мұнымен шектелмей, тұрғындарға рухани қолдау да аса маңызды, дейді ақындар. Елге осындай бір қиын сын сағаттарда рухани көмекті де берудің жолдарын қарастыруымыз керек, өйткені малынан, жанынан, дүниесінен, бүкіл ұстап отырған дүниесінен бір күнде айырылып, барлығы суалып кеткен кезде адамның көңіл күйі қандай болады? Өйткені адамның жаны мен тәнінен тұрады ғой, тәннің қажеттілігіне адам тамақ ішеді, басқа да басқа сергітеді, ал жанының қажеттілігіне осы рухани дүниелер өте керек. Сол бір-бірін толықтырған кезде абай айтқан толық адамның бейнесі қалыптасып шығады. Ақындар арасында тәжірибе алмасып, түрлі жоспар қарастыратын мұндай жиын жыл бойы үздіксіз жалғасады. Осылай деген ұйымдастырушылар, елдегі болып жатқан жағдайға байланысты басқа да көмек қарастырылатындығын жеткізді. Республика бойынша сыртта жүрген шетелдегі ақындарымыз бәріміз көп қаржылай көмек жібердік. Одан бөлек Жамбыл облысының ақындары да жеке дарада бірігіп те қаржылай көмектер жіберіп тұрдық. Әлде жіберіп жатырмыз. Одан да бөлек ақындарымыз жер жерлерде түсіндірмелік жұмыстарын, бірігу жұмыстарын осындайдан себеп салдарына қарсы қалай қарсы тұрамыз, руханиятпен онымен де жұмыс жасап жатыр. Ақындар әуелі су тасқынына байланысты тұрғындар арасында дұрыс әрі пайдалы түсіндіру жұмыстарын жүргізуге ниетті. Сонымен қатар сергелденге түскен халық рухын серпілту амалын қарастырмақ. Ардақ Сапибулла, Руслан Сандыбай, Айқын Ақпарат.